жарасыл тарих факультеті екінші курс студентімін. Тарихқа деген қызығушылығым мен алғаш 5-ші сыныпта ата-анамның үлкен тарих жайлы кітаптарын алып беруімен басталды. Осы тарих жайлы кітаптарды оқып, осы тарихқа деген қызығушылық және сол кезден басталғаннан, одан кейін 6-шы сыныпта тағы да өзім жеке тарих жайлы ғылыми жоба қорғауға дейін жеттім. Ол ғылыми жобалардың әрі қарай дамып, осы 11-ші сыныпта тарих факультетін таңдауға себеп болды. Тарих факультетіне түскеннен кейін тарихтың әр кезеңдеріне деген қызығушылық оянды. Оның ішінде тарихта археология деген қызығушылық, археологияның бөліміне қызығушылығым болды. Оның археологияның кезеңдерінде қызықтырған қола дәуір, яғни қола дәуірінде адамдардың қандай еңбек құралдарын қолданды, олардың мәдениеттері, осы қызығушылықтың арқасында археологиялық практика, өзінің практикаға шыңғыстау, яғни кешенді археологиялық экспедициясына қатысып, сонда өзім ұнатқан қола дәуірін зерттеуге мүмкіндік дейді. Ол жер үлкен қола дәуірі қорымдарының жиналған жері. Біз ең алғаш ол жерде қола дәуіріндегі тас жәшіктерді, яғни адамдар жерленген тас жәшіктерді қазып, олардың ішінде негізгі археологиялық қазудың методикасымен таныстық. Ол жай ғана тек қаза салу ғана емес, оның қандай әдістермен қасады, обработка қалай жүретін барлығын бізге таныстырды. Оның үшін біз онда адамның сүйегін таптық, және де одан бөлек адам жерленген жерде оған спутник дейді, соның ішінде құмыраға салынған тамақ ыдыс салған, сол келесі өмірде бұған ас болсын деп салынған ыдыстар бар екеніне дейін өз көзімізбен көрдік. Одан қола дәуірінің үлкен қорғанында қазу бұйырды. Үлкен қорғанда сол кездің адамдары тастардың арасына асық лақтырған, яғни ол асықтардың көптеген шашылған асықтарды сол тастардың арасынан таптық. Шыңғыстау археологиялық экспедициясы тек қана ол қазумен ғана емес, онымен қоса жазғы мектепте болды. Бір практиканың жазғы мектеп, яғни әлем халықтарының этнологиясы жайлы үлкен мәліметтерге алдық. Онымен қоса осы тарих факультетінде көптеген ұйымдардың іс-шараларына қатысып, өзімізді жан-жақты тұрғыдан жетілдіруіміз. Көптеген тарихи музейлерге барып, сол ағайларымыздың арқасында музейлердегі осы табылған заттардың тек ол жай зат қана емес, ол біздің үлкен халқымыз үшін көп мән мағынаға ие екенін, яғни ол біздің тарихымыз тек қана осы 91 жылдан емес, одан да әрі сан ғасырларға созылып жатқан тарихымыз жайлы көптеген мәліметтерге ие болып, осы мамандықты оқып алған білімдерімізді бізден кейінгі ұрпақтарға да тарату.